Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен дәмі өте керемет болып шығатын тойымды дәмді салат дайындайтын боламыз. Ең алдымен жарты тауығымыздың төс етін суда қайнатып, дәл видеодағыдай ұсақтап турап дайындап аламыз. Одан бөлек бізге бір қияр қажет болады. Қиярды жуып, осылай ұсақ төрт-піш етіп турап аламыз. Және де бізге бір картоп қажет болады. Картоп менде үлкен, сіздерде кішірек болса екеуін пайдалансаңыздар болады. Қайнатып аршып, осылай ірі үкіштен өткізіп аламыз. Және де бір сәбіз қажет болады. Оны да суда қайнатып аршып, ұсақ төрт-піш қылып турап дайындаймыз. Екі жұмыртқаны да суда қайнатып аршып, ұсақ төрт-піш қылып турап аламыз. Бәрін турап дайындап алған соң, ең астына картопымызды салып, үстінен осылай майонез сығып, тауықтың төс етін салып, оның үстінен және де майонез сығып, салатымызды жинайтын боламыз. Тауықтан кейін қияр саламыз. Үстінен және де майонез ағызамыз. Сәбізімізді саламыз. Ең үстіне жұмыртқа салып, жақсылап майонез ағызып, бетін тегістеп, үстінен осылай виноградымызды қойып шығамыз. Сіздер салатты араластырып, виноград пішінді қылып, бірден салып, осылай дайындасаңыздар болады. Мен слоеный әдемі болып, слой-слой болып көріну үшін осылай жинап жасадым. Өте дәмді салат, дайындап көруге кеңес беремін.